Батыс Қазақстан облысында су ресурстарын тиімді басқару мақсатында ауқымды істер қолға алынды. Жайық көшім жүйесіндегі ең ірі Киров су қоймасы биыл жөнделіп жатса, Бітік, Дөңгелек, Петемар су қоймаларына техникалық тексеріс жүргізілген. Тасқала ауылы тұсында Деркөл, Бөрлі ауданында Шыңғырлау өзендерінің арнасы аршылмақ. Бүгін облыс әкімдігінде өткен келелі кеңесте осы салаға қатысты өзекті мәселелер талқыланды. Су ресурстарының 80% Ресейден алатын Орал өңірінде трансшекаралық жайық шаған, Қараөзен мен Сарыөзеннен басқа шағын дариялар аз емес. Осы өзендердің жыл сайын тасып, ел жұртқа қауіп төндіру себебі арнасы тайыздап кеткендіктен дейді мамандар. Сондықтан келер жылы Тасқалада Деркөл, Бөрілде Шыңғырла өзендерінің түбі тазаланбақ. Батыс ирригация мекеме құрдық. Биылғы жылы су тасқыны көрсетті. Мына біздің облыста орналасқан су өзендерінің тайыздығы дұрыс көлемде өтпегесін көтеріліп, ауыл елді мекендерде басу факті орын алды. 16 қорғаныс бөгеттерін қалпына келтіру жұмыстары жоспарланған болатын. Оларға бәріне жобалық сметалық құжаттар жасақталып, бүгінгі күнге жұмыстар басталып кетті. Дегенмен су ресурстарын басқаруда кемшіліктер де жоқ емес. Жағалаудағы жерлердің заңсыз берілу салдарынан өзен көлдер ластанып, флора мен фаунаға зиян келуде. Көктемгі тасқын кезінде мемлекет миллиардтап шығын шегуінің бір себебі де осы, дейді прокурорлар. Орал қаласы әкімдігі жайылма аймағынан саяжайлар үшін 25 мыңнан астам жер телімін берген. Бұл жеткіліксіз болғандай, Теректі ауданында Подсекный ауылының 500-ден астам учаске берілген. Бұл бір ғана нұрлы жол бау-бақша қоғамындағы сандар. Біздің бастамамыз бойынша қылмыстық құқық бұзушылықтың бар жоғын тексеру жүргізілуде. Облыстық прокуратураның алқа мәжілісінің қорытындысы бойынша облыс әкімдігі мен су ресурстар министрлігіне тиісті ұсынбалар берілді. Орал қаласынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Ербол Меңдіғалиев, Эльдар Аюпов, 24 кезет.